Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен тұздалған қиярды жабудың оңай жолымен бөліскім келеді. Ол үшін бізге қияр, укроп, чеснок, қант, тұз, бұрыш, лавровый лист және аспирин, уксус қажет. Алдымен тұздайтын қиярларымызды жақсылап жуып алып, 2-3 сағатқа осылай салып қоямыз. Қажетті крышка банкаларымызды стерилизовать етеміз. Содан кейін кастрюлімізге көп мөлшерде су қайнатып қоямыз. Қазір банка жапқанда бізге керек болады. Қияр жабудың негізі түрлі жолдары бар. Құрамдары өзгеше болып келеді. Кейбіреулері вишня, смородина жапырақтарын қосады. Мен бұл хрен жапырағын қосып жасап көрдім. Негізі қияр мен помидорды ассорти қылып жапқан ыңғайлы және маған солай дәмі көбірек ұнайды. Ал енді процесімізді бастаймыз. Банкаларымызды стерилизовать етіп, оған чеснок, укроп, хренімізді астына қарай салып, үстіне қиярларымыздың барлығын тығыздап саламыз. Қиярларымызды міндетті түрде бастарын кесу керек. Барлығын салып болғаннан кейін үстіне қайнап тұрған ыстық суымызды бетіне дейін толтырып құямыз. Содан кейін стерилизация етілген крышкамызды бетіне жауып, азғантай уақытқа алып қоямыз. Банкамыз кішкене суығанша дейін. Он 15-20 минут тұрғаннан кейін банкаға осындай крышкамызды кигізіп, суын төгіп тастаймыз. Қайтадан қайнап тұрған ыстық суды қайтадан толтырып құямыз. Кейбіреулері суды 2 рет ауыстырады, 1 рет ауыстырып жабады. Мен 2 рет ауыстырып, 3-сінде жабамын. 2 рет банкадағы суды төккеннен кейін бұрыш, лавровый лист, қант, тұз және бір аспиринді салып, үстіне қайнап тұрған ыстық суды толтырып құямыз бетіне дейін. Содан кейін крышкасын жауып, қоя тұрамыз. Бір жарты сағаттай уақытқа қоя тұрамыз. Бетіндегі жаңағы көпіршіктері шыққаннан кейін, басылғаннан кейін барып, крышкасын жабамыз. Суды құйып болғаннан кейін бетіне уксусты құюды ұмытып кетпеңіздер. Уксусты құйып, крышканы жауып қоя тұрамыз жарты сағаттай уақытқа. Уақыт өткеннен кейін суының көпіршіктері шықпай тұнып тұрса, онда банканың крышкасын жауып тастай беруге болады. Жауып болғаннан кейін төңкеріп, былай-былай қозғап қараймыз, суы ақпаса, онда дұрыс жабылды деген сөз. Содан кейін жылы заттармен, көрпелермен үстін қымтап, төңкеріп алып қоямыз. Осымен қиярларымыз дайын болды. Бізбен бірге жасап көріңіздер, ас болсын.